Арулар Ақордада ардақталды. Әйелдер күні қарсаңында бүгін мемлекет басшысы елге еңбегі сіңген бір топ нәзік жандыға құрмет көрсетті. Көктем шуағы деп аталатын дәстүрлі кездесуге түрлі салада табысты еңбек етіп жүрген қыз-келіншектер шақырылған. Мемлекет басшысы құттықтағандардың қатарында алтын құрсақты аналар, саясаткерлер, елге танымал өнер қайраткерлері, әншілер, спортшылар мен кәсіпкер ханымдар да болды. Ең әдемі, ең қуанышты, ең әсем мереке. Ол халықаралық әйелдер күні, 8 Наурыз. Баршаңызды осы мерекемен шын жүрегімнен құттықтап, дүниедегі бар жақсылық пен бақытты сіздерге тілеймін. Бүгінде сіздер ұлыстың ұйтқысы, ұлттың ұяты, берекенің бесігі болып отырсыздар. Барлық әйелдердің істеген шаруасы сол. Еліміздің мерейлі мемлекетке айналуы әр үйдегі тату тәтті тірлікке байланысты. Ол әйелдерге байланысты. Қазақ әйелі өзінің отбасын сақтау арқылы отанында сақтап келеді. Осы кездесуге қатысты арнайы шығарылымды бүгін кешкі сағат 21:30-да арнамыздан тамашалай аласыздар.